Назарларыңызда әлеует бағдарламасы, армысыздар, студияда Назымда Өтәліғызы. Дүниежүзілік банк еліміздің ішкі жалпы өнімінің өсіміне қатысты болжамын 4,3-тен 4,1% азайтты. 2014 жылы елдің экономикалық дамуы бәсеңдеген. Жалпы қаржы құрылымының баяндамасы бойынша 2015 жылы елдің жалпы ішкі өнімі 4,5%, 2016 жылы 5%, ал 2017 жылы 5,5% артады. Естеріңізге сала кетейік, қазан айында Дүниежүзілік банк еліміздің экономика өсіміне қатысты болжамды 5,1-ден 4,3% азайтқан болатын. Ал оған дейін маусым айында қаржы құрылымы болжамды 5,7-ден 5,1% төмендеткен. Банк мәліметінше 2014 жылы елдің экономикалық өсімі сұраныс пен ұсыныстың төмендеуінен баяулаған. Қазақстанның жалпы ішкі өнімі 2013 жылдық 6%-дан 2014 жылдың 9 айында 4%-ға дейін азайған. Бұған мұнай саласындағы өндірістің төмендеуі, металл мен оның өнімдеріне деген Қытай мен Ресейден сұраныстың азаюы себеп. Оның үстіне 2014 жылдың ақпанында теңге бағамының өзгеруі де жығылғанға жұдырық болды. Жекешелендіруден ел қазынасына 7 миллиард теңге қаржы түсті. Саудаға қойылған 171 нысанның 92-сі сатылған. Бұл туралы қаржы министрі Бақыт Сұлтанов хабарлады. Оның ақпараты бойынша кешенді жоспардың нәтижесінде 2014-2016 жылдары жекешелендіруге берілген нысандардың саны 295-тен 313-ке артқан. Олардың көбі қызмет көрсету, ауыл шаруашылық, өнеркәсіп саласындағы ғимараттар. Ең қымбат мүлік Қазақстан темір жолына тиесілі мекеме болды. Оның құны сауда кезінде 282 миллионнан 1 миллиард теңгеге өскен. Ресейлік арақ шарап өндірушілері Қазақстан экспортқа жасаған шектеулерге аң-таң болып отыр. Бұл туралы РБК агенттігі хабарлады. Олардың мәліметі бойынша сарапшылар бұл жергілікті нарықты қорғау үшін жасалған қадам деген далға тартады. Осыған дейін еліміздің тұтынушылар құқығын қорғау комитеті кейбір алкогольді өнімдерді тағам қауіпсіздігі талаптарына сай еместігінен сатуға тыйым салған еді. Мамандар кәсіпкерлерді осы тауарларды сатып алу кезінде сақ болуды ескертті. Ал РБК агенттігінің хабарлауынша, тауары қара тізімге енген компаниялардың бірі өнімнің қаптамасына мін тағылғанын айтқан. Яғни кедендік одақтың талаптары бойынша тауардың сыртындағы жазу үш тілде болу керек, ал оның қаптамасында қазақ тілінде жазу мүлде болмаған. Еуропада көлік саудасы 6,5%-ға өсті. Су жаңа темір тұлпарларды тізгендеуге құштар тұрғындардың саны артып барады. Әсіресе Германия, Ұлыбритания, Италия, Испания өңірлерінде көлік нарығында сауда қызған. Тек Франция ғана көш соңында қалған. Еуропалық көлік шығарушы қауымдастық өкілдерінің мәліметі бойынша ондағы сандар 3,8%-ға түсіп кеткен. Жалпы Еуропадағы көлік саудасы 14 айдан бері қалыпқа келе жатыр. Жыл басынан мұнда 11 миллион техника сатылған. Алайда дағдарысқа дейінгі көрсеткішке жету ерте ол. Кезде жылына 16 миллион техника сатылған екен. Енді Форекс Клаб ақпараттарына кезек берсек, 18 қараша күні евро мен доллар тағы да 0,67%-ға көтеріліп, бірде 2535 көрсеткішіне жетті. Алтын бағасы күні бойы өсіп, тіпті 1200 деңгейінен қымбаттауға талпынды. Алайда сауданың аяғына қарай сары металл 0,86%-ын күрт жоғалтып, 1196,44 деңгейіне жетті. Брент маркалы мұнай 0,83%-ға құлдырап, барреліне 78,14 долларға жетті. Қара алтынның бұдан да қатты арзандауына Ресей мен Венесуэла бірігіп, шикізат құнының төмендеуін шектеуге талпынады деген сыбыс жол бермей тұр. Бүгінгі болжамдарға тоқталсақ, еуро аймағы айтарлықтай қызық мәлімет жарияламайды. Алайда еуро мен доллар ақш федералды резерв жүйесінің соңғы отырысында жарияланатын мәліметтерге қарай құбылуы мүмкін. Естеріңізге сала кетейік, оның төңірегінде әңгіме тым қатал болды, сондықтан мәлімет те доллардың нығаюына әсер етеді деп күтіліп отыр. Мұндай жағдайда жұп бірде 2440-тан бірде 2420 деңгейіне дейін арзандауы ықтимал. Алтын 1200 деңгейіндегі кедергілерден өте алмады. Егер бүгінгі федералды резерв жүйесінің отырысында америкалық реттеуші мөлшерлемені ерте көтеруге бел шешсе, онда құнды металл қысым көріп 1180 ары қарай 1164,11 деңгейіне жетуі мүмкін. Брент маркалы мұнай алдағы уақытта 76,75-79 аралығында құбылады. Бүгін доллардың нығаюына орай қара алтын 76-ға қарай жақындауы да мүмкін. Әзірге айтарымыз осы, хабарымызды 24 кейзет сайтынан да көре аласыздар, эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.